2 миллиард 200 миллион доллар. Бұл біріккен араб әмірліктерінен елімізге тартылатын инвестиция. Премьер-министр Асқар Маминнің Абу-Дабиге жұмыс сапары кезінде осындай инвестициялық келісімдерге қол қойылды. Қыруар қаржыға арабтар елімізде құс фабрикаларын салып жеміс өсірмек, әрі геологиялық барлау жұмыстарын жандандырып, индустриалды парк салуды көздеп отыр. Сондай-ақ шығыста Қатонқарағай туристік кешенін құрып, электромобильдің бөлшектерін шығаратын зауыт салу жоспарда бар. Жалпы бірлескен жобаларды іске асыру үшін 17 үкіметаралық және коммерциялық келісімге қол қойылды. Олар жаңа жұмыс орындарын ашуға, озық технологияларды меңгеріп, тәжірибе алмасуға мүмкіндік бермек.